Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, ұлттық арна эфирінде басты ақпарат, студияда Данияр Меңілбеков. Танымал велошабандоз Дана Ахметова өмірден озды. Ағасының айтуынша, жас қыздың жағдайы нашарлағанын алғашқы болып жаттықтырушысы байқаған. 80 мың тенге паралған үшін 4 миллион 800 мың тенге айыппұл төлейтін болды. Жол патрульдік полицияның бұрынғы қызметкері кінәсін толықтай мойындады. 12 жасында мектеп бітірді. Ұлттық бірыңғай тестілеуден 117 балл жинаған зерек бала Алматыда тұрады. Жақында өзі қалаған жоғары оқу орнының студенті атанады. Негізі осы шетелге барып, осында оқуын оқып, еліме үлкен үлес қосқым келеді. 6-шы шақырылымдағы парламенттің 2-ші сессиясы өз жұмысын аяқтады. Бүгін қос палатаның бірлескен отырысында сессияның атқарылған жұмысы сарапталып, қорытындысы шығарылды. Жалпы осы кезеңде 90-ға жуық заң қабылданған. Депутаттар бұл сессия бұрынғылардан ауқымды және жұмысы қарқынды болды дейді. Индира Бегайдар жалғастырады. 6-шы шақырылған парламенттің 2-ші сессиясы өте маңызды және тарихи кезеңде өтті. Парламент депутаттары президенттің тарихи тұлғасын ашатын егемен еліміздің даму жолын көрсететін. Келешек ұрпақтарға мұра болып қалатын маңызды құжат Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы декларациясын қабылдады. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин бұл кезең өте маңызды оқиғаларға толы болған атап өтті. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен ірі конституциялық реформа жүргізіліп, оны сапалы заңмен қамтамасыз ету үшін депутаттар үлкен жұмыс атқарды. Нәтижесінде конституцияға басқа да көптеген маңызды заңдарға өзгерістер енгізілді. Осы теңдессіз конституциялық реформа Қазақстанымызды әлемдік абыройға жеткізген елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың әр қашанда халықпен бірге болып, тарихты бірге жасайтын салиқалы саясаттың жемісі. Бұл өзгерістерді біздің депутаттарымыз жоғары сеніммен және елбасымыздың халықтың мемлекеттің алдындағы зор жауапкершілігі деп қабылдады. Бұл сессияда Сенаттың 25, мәжілістің 38 жалпы отырысы өтті. 111 заң жобасы қаралып, қос палата 84-ін мақұлдады. 66 құжатқа елбасы қол қойып, заңдық күшіне енді. Олардың ішінде жергілікті өзін-өзі басқару, азаматтарды тұрғылықты жері бойынша тіркеуге тұруды міндеттеу туралы заңнамалар қоғамда қызу талқыланып қабылданды. Мәжілісте 16 үкімет сағаты, 2 парламенттік тыңдау, 25 дөңгелек үстел. Мәжіліс комитеттерінде 17 көшпелі отырыс өтті. Уақытпен санаспастан күні бар ма, түні бар ма, жексенбісі бар ма, басқасы бар ма, сондай үлкен жауапкершілікпен әріптестеріміз жұмыс жасады. Ешқандай шикілік жоқ. Жайлау туралы заңдар өте острый болғандықтан олар кері қайтарылып, мәжілістен кері келіп, содан кейін қалған. Республикалық бюджет талқыланған кезде де көптеген әлеуметтік экономикалық мәселелер шешілді. Ауызсу, жолдарды жөндеу, ауруханалар мен мектептерді салуға қаражат бөлуге баса мән берілді. Депутаттар жұмысын барынша ашық көрсету мақсатында жалпы отырыстар мен үкімет сағаттары онлайн жүйеде көрсетілді. Барлық талқылауларға комитет отырыстарына үкіметтік емес ұйымдардың мүшелері, қоғам белсенділері, мәжіліске кірмеген партиялардың өкілдері қатысты. Бұл әрине бірінші кезекте заңдардың сапасына оң әсерін тигізді. Депутаттық сауалдарда көптің көкейінде жүрген мәселелерді шешуге ықпал етті. Мен өз тарапымнан мына Қазақстандағы елді мекендерді ауыз сумен қамту туралы депутаттық сауал көтерілді. Осы депутаттық сауалға сәйкес көптеген елді мекендерді ауыз сумен қамтамасыз ету үшін республикалық бюджеттен қаражат бөлінді. Және де болашақта да бұл мәселені біз өз қадағалауымызға алып, елді мекендерді ауыз сумен қамтамасыз етуді ары қарай да жалғастырамыз. Алайда босаңсуға негіз жоқ. Халда атқарылар жұмыс шаш етектен. Парламент қоржында күзгі сессияда қаралатын 130-ға жуық заң жобасы бар. Ал енді депутаттар өңірлерді аралап, тұрғындармен кездесіп, өзекті мәселелерді көтермек. Индира Бегайдар, Сапарақын Қалжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бүгін орталық сайлау комиссиясының арнайы қаулысымен жаңадан сайланған парламент сенатының депутаттары тіркелді. Олардың саны 16. Осыдан 2 күн бұрын өткен сенат депутаттарын сайлау кезінде жеңіске жеткен барлық кандидаттар бүгін ресми түрде сенатор мәртебесіне ие болды. Салтанатты шараға парламент сенатының тұңғыш төрағасы болған Өмірбек Байгелді арнайы келіп, жаңа сайланған депутаттарға ақ жол тілеп батасын берді.
Ең әуелі биылғы сайлаудың басты ерекшелігін айтайық. Дауыс беруге қатысатын барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары туралы мәлімет электронды форматқа көшірілді. Бұл амалын тауып екі рет дауыс беретіндерге мүмкіндік бермейді. Бұған дейін сайлау кезінде осындай алып қашпа әңгімелер болған. Енді олардың сайлау учаскесіне келіп, тіркелген сәті дереу Астанаға көрініп отырады. Сайлау учаскесіне мәслихат депутаттары келген кезде, олар міндетті түрде жаңа компьютерге барып, әрқайсы логин пароль болды. Сол логин парольдің негізінде олар сондай электрондық тіркеуден өтті. Сол үшін бір дегенде біз енді нақты білетін болдық. Қанша адам осы сайлауға келіп, қанша адам дауыс берді деген. Сонымен кешегі кандидат үміткерлер сенатор болды мінекей дейтін сәтке де жетті. Орталық сайлау комиссиясының арнайы қаулысымен тіркелді, сенатор куәлігімен төсбелгісі табысталды. Сайланғандардың ішінде осы күнгі 4 сенат депутаты бар. Олар келесі мерзімге мәслихат депутаттары арқылы халықтың сенімін алып отыр. Мұрат Бақтиярұлы өзінің 6 жыл сенаторлық қызметінде үкіметке 50-ден астам депутаттық сауал жолдап, халықтың 1000-ға жуық хатын қабылдаған. Барлығының шешімін табуға еңбек етті. Ендігі мерзімде де үлкен жұмыстар атқаруға қазірден дайын. Әр жыл сайын біз өңірлерде кем дегенде 3 реттен біз өзіміздің сайлаушылармен кездесеміз. Кездескенде де тек қана депутаттармен ғана емес, біз сонау түкпірдегі, алыс елдердегі аудандардағы халықпен де кездесіп, солардағы қандай мәселелер бар, соларды жазып алып, мына біздің заңдарымыз қалай жұмыс жасап жатыр, біздің қабылдаған заңдарымыз жұмыс жасап жатыр ма, жағалде оның жөндейтін жерлері бар ма, осы мәселеге де біз назар аударамыз. 22 жылдық тарихында парламент сенаты өзінің жоғары орын екенін көрсетті. Бастапқы қалыптасу жылдарындағы қиындық артта қалды. Енді тек елге қызмет ету керек дейді. Жиында сөз алған ардагер сенатор Өмірбек Байгелді. Бұл өте биік жер. Енді мұны аз көрген адам, енді оны бұдан биік қай жерді аңсайтынын білмеймін. Бұл өте биік жер, өйткені халықтың тағдыры келешегі шешілетін жер. Жаңадан келдіңдер, бірінші қадамдарыңды бастайын деп отырсыңдар. Алдарында енді бір 6 жылда жұмыс істейтін мүмкіншілік бар. Осы 6 жылды жемісті өткізіп, халықтарыңа жілікті сүйеніп жасап, көп қызмет атқарып, құрметке бөлеңдер. Дәл бүгін қос палата депутаттары жазғы каникулға шықты. Енді жаңадан сайланған сенаторлар өз жұмыстарын қыркүйек айынан бастайды. Ғабит Ұзақбай, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Маңғыстауда газ балоны жарылып, жас жігіттің денесінің 90%-дан астамын күйік шалды. Науқастың жағдайы өте ауыр. Себебі шаты мен табанынан басқа сау жері жоқ. Тіпті жалымен арпалысып жүріп, тыныс алған кезінде ауыз қуысы кеңірдегі мен өкпесіне дейін зардап шеккен. Оқиға Маңғыстау ауданына қарасты Ақшымырау ауылына жақын орналасқан жанармай бекетінде болды. Өрт сұйытылған газды цистернадан келесі көлікке ауыстырып құю кезінде шыққан. Содан 28 жасар жігіт термиялық күйікпен аудандық ауруханаға жеткізілді. Түнде облыстық аурухананың жансақтау бөліміне жеткізілді. Бұл кісінің енді жағды, несі, категориясы, класы өте ауыр жағдайда есептелінеді. Себебі күйіктің көлемі үлкен. Одан кейін бұл кісі бірінші, екінші күндер бұл кісі шокта болады. Одан кейінгі күндері олар ожоговый болезнь дейді. Ол жерде ет күйді, тері күйді, май күйді. Соларды денеге сіңдірмеуге тырысады. Енді қолдан келгенше бәрі жасалынады. Оңтүстік Қазақстан облысында 2 күн ішінде 3 бала суға ағып кетті. Оның бірі 2 жасар бүлдіршіннің арық ішінде жатқан мәйітін сол маңнан өтіп бара жатқан жүргіншілер байқап қалған. Қайғылы жағдайға не себеп болғаны әзірге белгісіз. Ал 10 жастағы екінші бала жасанды су бассейнінде шомылып жүрген кезінде қаза болды. Болжам бойынша ол бетонмен қапталған су айдынына басын ұрып алған болуы мүмкін. Сондай-ақ судан құтқару қызметі Қарасу өзеніне ағып кеткен 3 жастағы бүлдіршінді әлі таба алмай жатыр. Барлық мүмкіндіктерді пайдаланғанымен әзірге нәтиже жоқ. Құтқарушылар іздестіру шараларын күшейтті. Жедел құтқару жасақтың 9 адам жеке құрамында 2 техникасымен іздестіру жұмыстарын жүргізуде. Іздестіру жұмыстары күні бүгінге дейін нәтиже берген жоқ. Қазіргі таңда осы жұмыстар, осы бағытта іздестіру жұмыстары әлі де жалғасуда.
Танымал жас велошабандоз Дана Ахметова өмірден озды. Ағасы Әмірбек Ахметовтың айтуынша қыздың жағдайын ашарлағанын алғашқы болып жаттықтырушысы байқаған. Жедел жәрдем көлігімен ауруханаға жеткізілген 17 жасар велоспортшы қыз 3 сағат бойы қиналып жатқан. Естеріңізге сала кетейік, ол өткен аптада Алматыда өткен 4-ші жастар спорттық ойындарында есінен танып құлаған. Жедел жәрдем дәрігерлері оны нөмірі 7-ші қалалық клиникалық ауруханаға жеткізіп, бой жеткеннің өмірін сақтап қалуға барынша тырысқан. Байқоңыр қаласы маңынан оба қоздырғыш анықталды. Бірақ елді мекендерге халыққа ешқандай қауіп жоқ дейді мамандар. Себебі бұл жер эпизотикалық аймақ. Яғни қоздырғыштың бары туралы бұған дейін алдын ала болжам жасалған. Қазір қауіпті аумақ залалсыздандырылуда. Сондай ақ ошаққа ең жақын орналасқан Байқоңыр қаласы су торабының айналасына қорғаныш шебі құрылды. Ондағы қызметкерлермен 2 малшыға екпе жасалды. Сондай ақ 58 түйеге жұқпалы ауруға қарсы дәрі егілді. Осы мәселеге орай әлеуметтік желіде түрлі ақпарат таратылған болатын. Обаға қарсы күрес станциясының басшысы Алма Матжанова дабыра қалатындай жағдай жоқ және халық арасына тараған мәлімет негізсіз деп мәлімдеді. Осыған орай ресейлік мекемелерден қызметтік тексеру жүргізуді талап етті. Осы водозабор қызметкерлерін ола қарсы егу туралы Байқоңыр қаласының санэпид қызметінің басшыларына қат жазылған болатын. Мекеменің жаңағы арнайы несіне официальный бланкісіне жазылған информация, почему неліктен ол желі кетіп қалдыны мен түсіндіре алмаймын. Тек қана бір ғана біз қат жазған болатынбыз. Сол желіде жүр екен. Ол туралы мен сол мекемесінің басшысы прокуратура арқылы мен ол кісінің үстінен арыз бергім келіп тұр. Себебі ол мекеменің жаңағы арнайы қағазын ол сетке беруге ол кісінің несіне міндетіне кірмейді деп ойлаймын. Сондай ақ, біраз жыл еліміздің төтенше жағдайлар қызметін басқарған Владимир Башкода оба қоздырғышының табылғанына алаңдайтында ешқандай негіз жоқ деп сендірді. Депутаттың сөзінше мұндай жағдайға қарсы Қазақстанда арнайы жүйе құрылған. Моментально проводится локализация данного участка. Осындай жағдайда бірден ауру қозғалтқышы табылған аймақ қоршауға алынады. Халықты тексеріп, арнайы вакцинация жүргізіледі. Яғни техника, дәрі-дәрмек, қажетті мамандар дайын. Алаңдамаңыздар. Жалпы Қазақстанда қауіпті инфекциялық аурулар ошағы өте көп. Мәселен, сібір жарасы, оба, қырым безгегі, тағы басқа. Сондықтан денсаулық сақтау министрлігі үшін бұл жаңалық емес деп ойлаймын. Ал оба індетінің айтарлықтай салдары болмайды деп есептеймін. Сирияда Даиштың лаңкестік тобының іс жүзіндегі астанасы Ракка қоршауға алынды. Мұны бүгін ақш қолдаған араб және күрд отрядтары хабарлады. Содырлардың оңтүстікке шегінетін жолы жабылды дейді. Сирия демократиялық күштері таратқан мәлімдемесінде. Айта кетсек, маусым айының басында күрдтердің өзін-өзі қорғау күштері мен оппозициялық қарулы күштер ақш авиациясының көмегімен Ракканы шабуылдауға кірісті. Содан бері қаланың ішінде және айналасында 20 шаршы шақырым аумақ Даиштан азат етілген. Экстремист ұйым Ракка қаласын 2014 жылы басып алған. Ал Ирак армиясы Масулдың көне мешітін кері қайтарып, Даиштың халифат билігінің аяқталғанын жариялады. Дегенмен тарихи шаһардың кейбір аудандарында қақтығыстар әлі де жалғасып жатыр. Ұлыбританияда 149 зәулім ғимарат өрт қауіпсіздігі бойынша жүргізілген сынақтан өте алмады. Мұны бүгін елдің премьер-министрі Тереза Мейдің баспасөз хатшылығынан хабарлады. Тест қаланың 45 ауданында жүргізілген. Естеріңізге сала кетейік, маусымның 14-інде Лондондағы Гренфилл Тауэр мұнарасы өртеніп, 80 адам қаза тапты. Сол оқиғадан кейін Британияда барлық биік ғимараттар тексеріліп жатыр. Зерттеудің алғашқы нәтижелеріне қарағанда, жүздеген нысан өрт қауіпсіздігі талаптарына сай емес. Паралған полиция қызметкері 4 миллион 800 мың теңге айыппұл төлейтін болды. Заңсыздыққа барған құқық қорғаушыға сот осындай үкім шығарды. Ақмола облысында мас күйінде көлік жүргізген азаматты әкімшілік жауапкершіліктен босату үшін полиция қызметкері одан 80 мың теңге паралған. Жол патрульдік полицияның бұрынғы қызметкері кінәсін толықтай мойындады. Бұланды аудандық сотының үкімімен жол патрульдік полиция қызметкері Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 366 бабының 2-ші бөлігімен, яғни пара алу бабымен кінәлі деп танылып, ол арнайы атағынан мемлекеттік қызметке лауазымды қызметін атқару құқығынан өмір бойына айырыла отырып, мүлкі тәркілеумен 4 миллион 800 мың теңге айыппұл түрінде жаза тағайындалды.
Алматы облысының Жамбыл ауданына қарасты Қайназар елді мекенінің тұрғындары ұлттық арнаға хабарласып, қала мен аудан орталығының жанында орналасқан ауыл 10 жылдан бері суға жарымай жол азабын тартып келе жатқандарын жеткізді. Бұған дейін жергілікті билік өкілдері халыққа жобалық сметалық құжаттар әзірленіп жатыр деп сендірген. Алайда жыл өтсе де еш нәтиже жоқ. Амалы таусылған қайназарлықтар алдымен облыс әкіміне, одан қайыр болмаған соң үкімет пен бас прокуратураға арызданыпты. Сергелденге түскен ауыл тұрғындарының жағдайы тілшіміз Мирас Мұхаш біліп қайтты. Айгүл Сүлеева асауқатты далада тұрған пеште даярлайды. Ал ауыз суды тасып ішет, тіпті теледидар көруден қалған, өйткені жарық атымен жоқ. Тоңазытқышы бір бұрышта босқа орын алып тұр. Балалары кеш батса үйлеріне кіргісі келмейді. Осын жағымыз, не жағымыз басқа? Сол балаларымыз кемейді, қыздарымыз. Келмейміз дейді, сіздерде свет жоқ, мама, баба, қалай барамыз? Бізге оқу құралдарына не береді дейді, тапсырма береді, жазу көрек, реферат тапсыру көрек, қалай тапсырамыз, свет жоқ, қалай түн ішінде қалай жазамыз деп бізге айтатын мұғын, біз не істеріміз білмейміз, бізде қысыламыз. Жарықты жеке шаруа қожалығынан тартқызып алған тұрғындар қыста 15, жазда 10 мың теңге төлеуге мәжбүр, бірақ электр қуаты әлсіз болғандықтан тұрмыстық техникада жиі істен шығады. Ал таза суды шамасы келгендер есік алдынан құдық қазып алған, дегенмен оның сапасын тексеріп жатқан ешкім жоқ. Енді ол жайлап-жайлап несін береді ғой, ертең бір бүйрегінен шығады, басқа жерінен шығады, түбі бір жер тесіп шығады ғой нәрсе. Водокачик дәл қасымызда тұрған, мысалға дәл түбінде тұрамыз, бірақ бізге тартылмаған көшемізге. Телефонды да мысалға қазір бүкіл жел интернет желісі тартылған, бізге уәде бергеніне қанша болды, ол телефон да жоқ, интернет столбын әкелеміз дегеніне біз 2-3 жыл болды күткенімізге. Бұдан бөлек жұртты алаңдатқан мәселе жол. Көктем мен күзде көлік түгілі батпақтан адам жүре алмайды. Әсіресе оқушыларға қиын дейді қайназарлықтар. Мектеп қашық, ауылдың шетін былай қойғанда округтің орталығына қотыр жолмен жету қиямет қайым. Скорый жете алмайды, кіре алмайды. Сонда не істейміз? Мына келіндеріміз бар, уақытысында оны жедел жәрдемменен тудыру ханасына апаруымыз керек. Не болады сонда? Осы мына ауа райы биыл өте жаңбырлы шаушынды болып тұр. Шын мәнісінде мына балаларға мектеп уақытысында бір сезонның өзінде 3-4 аяқ киім керек. Ол қаражат жете бермейді ғой. Қайназарда 6 мыңнан аса тұрғын бар. Жерді алғанда атқамінерлер халыққа жарық, жол, су да болады деп уәдені үйіп төккен, бірақ шенеуніктердің берген серті сөз күйінде қалды. 10 жылдан бері әбден титықтаған тұрғындар осын айтып ашынды. Биылғы бюджеттен осы көшелерге 53 миллион тек қана қаратас жөндеу жұмысына 53 миллион теңге бөлінген. Өкіметтен 29900 квадрат метр салынды, 3 километр трансформаторды өз қаражатымен алып келдік. Енді электриктер қосып береді. Суды келесі жылы республиканский бюджеттен сұраныс бергенбіз. Келесі жылы республиканский бюджеттен. Проектная сметная документация бәрі біткен. Әкім айтқан трансформатор мынау өте ескі. Іске қоспай тұрып сыртын қоршау қажет. Өйткені ауылда ойын баласы көп дейді халық. Ал тозған қондырғының шамасы қанша уақытқа жететіні белгісіз. Белгілісі, әкім бүгін тағы да мәселені шешеміз деп уәде берді. Мирас Мұқаш, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Биыл жаңа форматта өткен ұлттық бірыңғай тестілеуге 88583 түлек қатысты. Тестке қатысушылардың 80%-ға жуығы қазақ тілінде тапсыруға өтініш берген. Тестілеу еліміз бойынша 165 пункте маусымның 20-сі мен 27-сі аралығында өтті. Сынақ кезінде айтарлықтай заң бұзушылықтар тіркелмеген. Тек ережеден тыс тыйым салынған заттарды қолданған үшін 12 адам аудиториядан шығарылған. Сондай-ақ тексеріс кезінде 43 мыңнан астам электронды құралғылар, яғни ұялы телефондар, роутерлер, модемдер мен 42 мыңнан астам шпаргалка мен оқулықтар алынған. Биыл тесттегі 140 тапсырманы түгелдей ешкім орындай алмады. Тек бір мектеп бітіруші 139 ұпай алса, жалпы 120 мен 139 аралығындағы жоғары балды 5064 адам қанжығалаған. Шектік деңгейден өте алмағандар саны 14066. Ал жыл сайын даудамай туындап жататын сауатсыз, орынсыз сұрақтар биыл болмаған көрінеді. Биылғы ұбт-да 24 мыңнан астам тесттік тапсырма қолдандық. Соның ішінде 99-ы қанағаттандырылды. Соның пайызға шаққан кезде 0-де 42 пайыз екен. Соның ішінде сұрақтардың нақты физика, математика, химия бойынша ол жерде сауатсыз сұрақ деп мен айта алмаймын. Өйткені бір орысша спорный моменті дейді ғой.
Бүгін ұлттық бірыңғай тестілеуде республика бойынша ең жоғары бал жинаған оқушы анықталды. Ол алматылық Саян Тасан. Мұқағали Мақатаев атындағы 140-шы мектеп гимназиясының түлегі ең жоғарға 140 балдан 139 жинаған. Бір ғана сұрақтан мүлт кеткен оқушымен тілшіміз кездесіп, оның қандай сұрақ екенін біліп қайтты. Саят Тасан ұлттық бұрынғай тестілеуге 10-ші сыныптан бері тыңғылықты дайындалған. Сондықтан бұл емтиханы жаңа үлгіде өткеніне қарамастан, ел бойынша ең жоғары нәтиже көрсетті. 140 балдың 139-ын жинаған Зерек Бозбала тіпті қай сұрақтан қателескенін де айтып берді. Бір қате сұрақ ол оқу сауатынан кетті. Қателеспемше 13-ші сұрақ берілген мәтінді оқып, мәтіннің қай стилде жазу керегін табу керек болатын. Сол сұрақты ОБТ барысында сәл ұзақ уақытым кеткен болатын. Себебі сұрақ сәл маған қиындау тиді. Саят сынды жұртты таңғалдырған талантты оқушының бірі Абзал Мырзаш. 12 жасар жасөспірім мектепте экстерн түрінде бітірді. Тіпті ол ұлттық бірыңғай тестіден де 117 балл жинады. Енді вундеркинд бала жақында қалаған жоғары оқу орнының студенті атанады. Бала сол 2 жасқа қарай барлық автомобильдің маркаларын ажырата білді. 2,5 жас кездерінде бұл емін еркін жағы газет журналдарды оқи алатын болды. Бала 3 жасында 2 таңбалы, 3 таңбалы сандарды ойша есептеп, ойша қосып, азайтып сондай халге жетті. Баланың ерекше қабілетін байқаған ата-анасы оны 5 жасында мектепке берген. Білімге құштар Абзал мектеп бағдарламасын 7 жылда толық меңгерген. Оның осы уақытта республикалық халықаралық олимпиадаларда жеңіп алған дипломдарында есеп жоқ. Ол білімін жетілдіріп, болашақта ақпараттық технологиялар саласында ғылыми жаңалық ашуды армандайды. Негізі осы шетелге барып, осында оқуын оқып, сол сала туралы мәліметтерді толықтырып, өзім үлкен жаңалық ашып, еліме үлкен үлес қосқым келеді. Вундеркинд баланы байқаған бірнеше жоғары оқу орны қазірдің өзінде оған тегін грант бөлуге дайын екендіктерін жеткізген. Ал ең қызығы 11 жылда бірде бір 4 деген баға алып көрмеген оқушыға үздік аттестат пен алтын белгі де берілмеген. Өйткені мектепті жеделдетіп бітірген шәкірттерге заң бойынша мұндай құжат қарастырылмаған екен. Амангелді Сейтхан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Экспо 2017 көрмесін 500 мыңнан астам адам тамашалады. Бұл жөнде Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының баспасөз қызметінен хабарлады. Бұған дейін жалпы көрермендер саны 2 миллион, ал кіріп шығу көрсеткіші 5 миллион шамасында болады деп болжанған. Кеше кешкісін қалашыққа 500 мыңыншы көрермен кірді. Алғашқы аптада күнделікті қонақтар саны шамамен 22840 адам болса, 29-шы маусымда келушілердің саны 36 мыңнан асты. Қонақтар әуелі Нұр әлем, яғни Қазақстанның ұлттық павильонын тамашалайды. Одан кейін орындарда Ресей, Өзбекстан, Үндістан, Әзербайжан сияқты елдердің павильондары тұр. Астана Экспо 2017 көрмесі кезінде жұмыс істеген еріктілердің алғашқы тобы өз жұмысын аяқтады. Бір ай бойы бірнеше өңірден жиналған 1,5 мың жас күн сайын халықаралық шара кезінде түрлі бағыттарда жұмыстарды атқарды. Қонақтарды қарсы алып, шығарып салу, орналастыру мен байланыс орнату сияқты маңызды міндеттерді атқарған еріктілердің үздіктері адал әрі сапалы жұмысымен көзге түскендері марапатталды. Бұл жұмыстарды келесі айда өзге еріктілер жалғастырады. Бір ай тез өте шықты. Экспо-дан күткен нәрсенің бәрін алдым. Өте керемет түрде ұйымдастырылып жатыр. Маған өте ұнады. Көптеген павильондар, көптеген қызықты, керемет өзіне бірдене алатын адамдар өте қызықты өтті. Одан басқа еріктілер өз жұмысын жақсы атқарды деп ойлаймын. Бүгін Тәуелсіздік сарайында мәдени ашықтық, бейбітшілік пен келісімнің негізі атты форумда татулықты ту еткен Қазақстанның бейбіт өмірі көп елдерге үлгі бола алатын айтылды. Алыс жақын шетелдерден келген қонақтар алдымен көрмені аралады. Түрлі ұлттың тұрмыс тіршілігі көрмеде шебер суреттелген. Бұдан соң Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Дархан Мыңбай форумды ашып берді. Елдегі тату тәтті өмірдің кепілі елбасы екенін атап өтті. Шараға Азиядағы өзара ықпалдастық пен сенім шаралары кеңесі, Әзербайжан, Түркия, Ресей, Армения, Өзбекстан, Тәжікстан және басқа да елдердің өкілдері қатысты.
Многие страны изучают опыт Казахстана. Әзербайжанда да 40-тан астам ұлт өкілдері өмір сүреді. Бұл орайда Қазақстанның тұрақты бейбіт өмірінен біздің үйренеріміз көп. Бүгінгі шара барысында соның жолдары кеңінен талқыланды. Түркістандағы Әзірет Сұлтан мемлекеттік музейі Астанада. ЮНЕСКО тізіміне енген бірегей кешен жәдігерлерін енді алысқа бармай-ақ бас қаладан да көруге болады. Бүгін қарулы күштердің әскери тарихи музейінде рухани орда Түркістан атты көрме ашылды. Онда киелі Түркістаннан әкелінген 250-ге жуық жәдігер қойылған. Көрмеге кіру тегін. 10-42-ке дейін жұмыс істейді. Онда археологиялық жәдігерлер мен Қожа Ахмет Яссауидің мұралары қойылған. Көрменің бірінші бөлімі ғасырлар тоғысындағы Түркістан деп жатады, деп аталынады. Ол көрмеде Түркістанның тарихынан сыр шертетін жәдігерлері алып келіп отырмыз. Археологиялық екінші бөлім күмбезі көкпен таласқан деп аталынады. Ол Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың мұрасымен ондағы 14-ші ғасырдан сақталған жәдігерлер жөніндегі экспонаттар алып келіп отырмыз. Ал үшінші бөлім Түркістанда жерленген тарихи тұлғаларға қатысты. Астанада смарт жолы жобасының жеңімпаздары анықталды. Бүгін олар Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті кітапханасында өз жобаларын таныстырды. Инновациялық бәйгеге 18 бен 29 жас аралығындағы барлығы 70 адам қатысты. Алайда ақтық сынға тек оны ғана сүрінбей жетті. Жеңімпаздар Сингапурде өз жобаларын таныстырып, шетелдік компаниялармен келісім шарттар жасауға мүмкіндік алды. Сингапурда порт бар, ол жерде күніне 3000-4000 контейнер келеді. Ол жерде осындай проблема болды. Контейнер келеді, келген кезде соларды олар қолмен істейді, яғни регистрацияны. Біз соларға автоматизациялық регистрация туралы сондай жоба ұсындық. Ағылшын тілін меңгеру бүгінгі заманның талабы. Мұны болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында елбасының өзі де атап көрсеткен болатын. Осыған орай Қостанайда өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының облыстық филиалы жергілікті мұғалімдерге ағылшын тілін үйретуді қолға алды. Себебі алдағы уақытта мектептерде жаратылыстану пәндерін тек осы тілде оқыту жоспарланып отырғаны белгілі. Қазір орталықта 17 мұғалімде өз пәндері бойынша ағылшынша сабақ түсіндіру тәсілдерін үйретуде. Оларға Англиядан арнайы шақыртылған Кембридж университетінің мамандары дәріс оқиды. Курстың бір жетістігі мұғалімдер үш сертификат алады. Бірінші сертификат бұл біздің өрлеуде біліктілікті арттырған курс бойынша сертификат. Екіншіде алатындары жаңағы бейдеңгейіндегі тілді құзыреттілік бойынша. Үшіншісі Кембридж университетінің сертификатын алады. Қадірменді көрермен, басты ақпарат ұсынған бүгінгі күннің елеулі оқиғалары осылар болды. Аман сау болыңыздар.